Ирактың Хилла қаласындағы жанармай құю бекетінде жарылыс болып, 100 адам ажал құшты. Бұл шахар ел астанасы Бағдаттан 100 шақырым қашықта орналасқан. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, марқұмдардың көбі Иран азаматтары. Лаңкестік әрекетті жанкешті жасаған. Ол жарылғышты іске қосқан кезде бекет жанында бірнеше автобус тұрған. Онда қасиетті жерлерге тәу ету үшін келген ирандықтар болған. Шабуылды Ирак пен Левант лаңкестік тобы өз мойнына алды.